Ассаламу алейкум, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда есі көліктерді қайта өндеу зауытында өндірістің екінші кезені басталды. Кешен елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен жалпыұлттық телекөпір барысында толық қуатта іске қосылды. Елімізде есірткіге құмар азаматтарды зиянды тәуелділіктен емдейді деп саналған метадон терапиясының тағдыры шешілуде. Аталмыш терапияның тиімділігін бүгінде арнайы құрылған жұмыс тобы бағалап сараптама жасауда. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен айналысу белсенділігі артып келеді. Бүгін жастар кешенінде мүгедектер арасында үстел теннисінен Қарағанды Опен дәстүрлі турнирі бастау алды. Қарағандыдағы ескі көліктерді қайта өңдеу зауытында өндірістің екінші кезені басталды. Енді онда жоюға тапсырылған автокөліктің қара және түсті металы қайта балқытылып, одан қажетті шикізат шығарылады. Екінші кезең елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен жалпыұлттық телекөпір барысында толық қуатта іске қосылды. Салтанатты іске қосу шарасына Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та қатысты. Ағымдағы жылдың 26 маусымында Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында ескі автокөліктерді қайта өңдеу зауытында алғашқы өндіріс ашылған болатын. Мұнда шредерлік құрылғылар орнатылып, металл қалдықтарын қайта өңдейтін негізгі қондырғылары іске қосылды. Ал бүгіннен бастап ұсақталған түрлі металдарды балқытуға арналған индукциялық пеш, сондай-ақ газ бен мазут отынын шығаратын пиролизді кешен өз жұмысын бастады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жалпыұлттық телекөпір проясында жаңа өндірістің қосуына бұйрық берді. Господин президент, мы обещаем внести значительный вклад в развитие экономики региона и всей страны. Разрешите произвести запуск полного цикла производства. Бүгінгі таңда аталмыш зауыт ескі автокөліктерді қайта өңдеу бойынша Қазақстандағы жалғыз кәсіпорын. Жобаның құны шамамен 3,5 миллиард теңгені құрайды. Тағы бір ерекше айтарлықтай жайт, компания толықтай отандық болып табылады. Сондай кәсіпорынның бірегейлігі алтын сапа сыйлығының иегері болуға мүмкіндік берді. Бүгінгі күні қайта өңдеу бағдарламасы және мемлекеттік қолдаудың арқасында Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында зауыт іске қосылды. Өндірістің екінші бөлігінде істен шыққан көліктерден шыққан зиянды заттар жояды. Бұл жанар жағармай сияқты түрлі сұйықтықтар, яғни жанармайдың баламасы алынады. Қазақстанда бірегейлігі мен ұқсастығы жоқ кәсіпорын сол себептен де бүгін алтын сапа марапатын алды. Осыдан бір жыл бұрын тозығы жеткен көлік құралдарын жоюға өткізу бағдарламасы іске қосылған болатын. Осы мерзім ішінде 36433 жеңіл автокөлік қабылданған. Ал ескі көлігін тапсырған қазақстандықтарға 5 миллиард теңгеден астам қаражат аударылды. Енді өндіріс жаңа мүмкіндіктер ғана емес, жаңа жұмыс орны болып табылады. Мұнда болашақ жұмысшыларды дайындауды жоспарлап отыр. Будем людей набирать, будем обучать. Екінші кезең ашылғаннан бастап 40-қа жуық бос жұмыс орын дайын тұр. Енді жұмысшыларды қабылдап осында үйрететін боламыз. Мұнда бар жағдай жасалған және оқуда қол жетімді. Үшінші жаңғыру бағдарламасы қазақстандық өнімді экспорттауды кеңейтуді қамтамасыз етеді. Өнеркәсіп саясатының басты мәселесі 4.0 технологиясын енгізу болып табылады. Осыған байланысты сандық Қазақстан бағдарламасы қабылданды. Жалпыұлттық телекөпір барысында президент министрлікке, әкімдікке сондай-ақ әрбір компанияға аталмыш жобаны жүзеге асыруға қатысуға қажет екенін атап өтті. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласының 27 жастағы тұрғыны әлеуметтік желілер арқылы кәмелеттік жасқа толмағандарды азғындық әрекетке итермелет деген күдікпен айыпталуда. Ер азамат әртүрлі сылтаулармен жасөспірімдермен танысып хат алмасқан. Күдікті тіпті бірнеше рет кәмелеттік жасқа толмағандарға жыныстық сипаттағы ұсыныстар жасаған. Тергеу деректері бойынша 27 жастағы азамат жасөспірімдермен танысып, оларға әдепсіз ұсыныстар жасаған. Сондай-ақ балаларды үйіне шақырып, әлеуметтік желілер арқылы жыныстық сипаттағы фото суреттерін сұраған. Осындай хабарламалардың бірін 13 жастағы оқушының анасы көріп қойған. Дегенмен жасөспірімнің анасы сол кезде орын алған фактіні дәлелдей алмаған. Бірнеше күн өткеннен кейін күдіктінің үстінен дәл осындай мәселемен тағы бір әйел арыз жазған. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша, яғни жас балаларды азғындық жолға түсіру дерегі бойынша
күдікті ретінде ұсталған азамат, яғни қалалық соттың қаулысымен қамауда ұстау туралы 2 айға бұлтартпау шарасы тағайындалған. Айта кету керек, күдіктінің психоневрологиялық диспансерде есепте тұрғаны анықталды. Егер оның кінәсі дәлелденсе, азамат Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 124-ші бабы, 1-ші тармағы, көрінеу жас балаға қатысты күш қолданбай азғындық әрекеттер жасау бойынша жазаға тартылады. Және бұл әрекет үшін 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы университет көшесінде 9 қабатты тұрғын үй өртке оранды. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар 34 адамды қауіпсіз жерге көшірген. Өкінішке қарай тілсіз жаудың кесірінен зардап шеккендер бар. 5-ші желтоқсан күні сағат 15:31 шамасында тұрғын үйдің 4-ші қабатындағы пәтердің тұрмыстық мүліктерімен жиһаздар ұстанып жана бастаған. Артынша ауыздықсыз кеткен қызыл жалын 5-ші қабатқа дейін көтерілген. Өртті сөндіруге 42 қызметкер мен 11 бірлік техника жұмылдырылды. Зардап шеккен аумақ 20 шаршы метрді құраған. Қызыл жалыннан 3 адам құтқарылғанымен біреуінің денесі күйіп қалғандықтан дене жарақаттарымен медициналық мекемеге жеткізілді. Алдын ала болжамға сәйкес, төтенше жағдай ашық отты абайсыз пайдаланудың салдарынан орын алған. Кеше сағат 15:31-де университет көшесінде орналасқан 9 қабатты үйдегі өрт туралы хабар түсті. Өрт орнына келген уақытта 4-ші қабатта орналасқан пәтерде үй заттарының жиһазының жануы болып жатты. Және 5-ші оның орналасқан 5-ші қабаттағы пәтердегі еденнің жануы анықталған болатын. Бір уақытта өрт сөндірушілер подъезд тұрғындарын эвакуациялау, құтқару жұмыстарын жүргізіп, өрт сөндіруге кірісті. Барлығы подъездден 34 адам эвакуацияланып, тағы да 3 адам құтқарылды. Бір адам күйіктер алып, медициналық емханаға жатқызылды. Қолданған әрекеттермен сағат 16:20-да өрт толығымен жойылды. Облыстық әкімдікте азаматтардың әлеуметтік оңалту стратегиясын кешенді дамыту және жазасын өтеп келгендердің мәселелері қарастырылды. Кеңес беру органдарының жиынына қылмыстық атқару жүйесі комитетінің орынбасары Еурокеңесінің өкілі де қатысты. Дөңгелек үстелді облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев жүргізді. 2016 жылы Қазақстанда азаматтарды әлеуметтік оңалту және жазасын өтеп келгендер мен провациялық қызметте тұрғандардың кешенді стратегиясы қабылданған. Бұл бағдарлама түрмеден шыққандарды қоғаммен байланыс жасауға бейімдеу және әлеуметтік түйткілдер бойынша құқықтық мәселелер шешуге арналған. Кеңес беру органдар жазасын өтеп келгендердің санасын өзгертуге көмектесу қажеттігін айтуда. В рамках соблюдения конституционных прав человека. Конституцияда көрсетілгенде адам құқығын қорғау бойынша жыл сайын 3 мыңнан астам жазасын өтеп келген жан орта білім алады. Мемлекеттік білім бағдарламасы бойынша аттестат иеленеді. Олар қашықтан білім алу жүйесімен оқиды және көбісі кәсіби білім алады. Халықаралық тәжірибеге сәйкес елімізде түрмелерді бейімдеу пилоттық жобасы енгізілмек. Ішкі істер министрлігінің бұйрығымен ведомствоаралық жұмыс тобы құрылған. Пилоттық жобаны аймағымызда екі мемлекеттік тәртіпті қадағалау органы бірлесіп атқарады. Бұл жоба Еурокеңестің қолдауымен жүзеге асуда. Аталмыш жобаны жүзеге асыруға халықаралық сарапшы да шақырылған. Онда кешенді көмек көрсету шаралары, еңбекпен қамту, тұрмыстық, әлеуметтік басқа да мәселелер бар. Особенно в первое время после освобождения. Түрмеден босап шыққан соң ең бастысы жұмыспен қамту, психологиялық көмек көрсету, баспанамен қамту, мамандыққа оқыту, әлеуметтік және мемлекеттік тұрғыда жәрдемдесу керек. Мұның бәрі жаңа жоба аясында жүргізіледі. Қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мәліметінше, соңғы 10 айда түзеу мекемелерінен 600-ден астам адам босаған. Аймағымызда Қарағанды, Жезқазған, Теміртау қалаларында бейімдеу орталықтары бар. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының есебінше 69 адам осы орталықтарда бейімделуде. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде есірткіге құмар азаматтарды зиянды тәуелділіктен емдейік деп саналған метадон терапиясын тағдыры шешілуде. Аталмыш терапияның тиімділігін бүгінде арнайы құрылған жұмыс тобы бағалап, сараптама жасауда. Метадонның қажеттілігін бүгінде қоғам өкілдері де белсенді талқыға салып жатыр. Теміртау қаласының 38 жастағы тұрғыны Елена Кузнецова 3 жыл бойы алмастырушы терапия бағдарламасында болған. Оның сөзінше аталмыш жоба оған жаңа өмір бастауына көмектескен.
Поддерживающая заместительная терапия – это как… Алмастырушы терапия бағдарламасы менің өмірімді өзгертті десем болады. Өздеріңізде білесіздер, нашақорға тәуелді адамдардың жағдайын. Олар отбасынан, жұмысынан, жақындарынан айырылатынын. Қазақстанда осындай пилоттық жоба іске қосылғанына мен қуаныштымын. Құрбекер отырғанымша мен де байқап көрге бел будым. Бүгінгі таңда бағдарламаға нашақорға шалдыққан мыңнан астам адам қатысқан. Олардың көпшілігі отбасылық қарым-қатынасын орнатса, 200-ге жуығы жұмысқа орналасқан, ал 40-ы дайындықтан өткен. ВИЧ-позитивті науқастар болса, антиретровирустық терапияны бастаған. Тұтастай алғанда бағдарламаның басты мақсаты кірлеген шприцтерден зардап шегетін жұқпалы ауруды жұқтырған адамдардың санын азайту. И вообще цели и задачи этой программы это в первую. Бұл бағдарламаның мақсаттары мен міндеттері есірткі қолданудың зиянын төмендету. Бұл профилактикалық шаралардың бір бөлігі болып табылады. Біздің мақсатымыз еліміздегі ВИЧ ауруының таралуын тоқтату. Сол себептен де осы бағдарлама жүзеге асқан болатын. Дегенмен метадон әлі күнге дейін синтетикалық препарат болып саналады. Сондай-ақ бір үйренген адам өмір бойы тәуелді болып қалуы да жасырын емес. Метадон курсына қарсылық білдіретіндердің көбі аталмыш пилоттық жоба есірткіні заңдастырудан басқа ештеңе пайдасы жоқ деп дабыл қағуда. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, Қазақстанда қазіргі уақытта 13 ауысымды емдеу орталығы жұмыс істейді. Ең алғаш 2008 жылы Теміртау және Павлодар қалаларында жүзеге асты. Біраз уақыттан кейін бағдарлама басқа қалаларда, оның ішінде Қарағанды да пайда болды. Метадон мен опиоидті алмастыру терапиясы емнің бір түрі деп айтуға болады. Ол елдің бәріне әрине көрсеткіш, елдің бәріне беруге арналған емес. Ол тек қана жаңағы айттым ғой, бірнеше рет ем алған, нәтижесіз ем алған науқастар ұзақ жылдар бойы жаңағы тамыршылық пайдаланып келген науқастарға сондайларға арналған. 9 жылда осы аталған бағдарламаны ЖИЦ, туберкулез және безгекпен күресу жөніндегі жаһандық қор қаржыландырып келеді. Бүгінгі күні пилоттық жоба аяқталуда. Қазақстанда алмастырушы терапия бағдарламасы болуы не болмауы жақын арада белгілі болмақ. Айжашқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде тұрғындарға бір терезе арқылы кедергісіз қызмет көрсету жобалары қолға алынуда. Мемлекеттік қызмет көрсету жұмыстары ашық түрде жүргізілуі керек. Бұл мәселелер облысты халыққа қызмет көрсету орталығында өткен онлайн режиміндегі республикалық жиында талқыланды. Негіз айтпаймыз, сендерге там жұмыс істеп жатқан жоқсыңдар, жұмыстар істелініп жатыр. Бірақ осы делдалдармен күрес әлі күнге дейін нәтиже бермей жатыр. Енді халыққа қолайлы жағдай жасау, кедергілерді алу, да, сіздер мен біздердің міндетіміз қазіргі. Бірақ осы міне көріп отырсыз, қайда барсақ та делдалдар. Жиын барысында айтылғандай, Ішкі істер министрлігіне қарасты автомектептерде оқыту немесе мемлекеттік шаралар делдалдар арқылы жалғасуда. Өткен айда Қарағандыға мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Олег Шпекбаев келіп кеткен еді. Шпекбаевтың жұмыс сапары барысында облыста қызмет көрсетуде түрлі кедергілердің көптігі, қызметтік кабинеттердің талапқа сай келмеуі, шенеуніктердің халықпен бюрократиялық қарым-қатынас сияқты бірнеше кемшіліктер анықталған. Мемлекет қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облыстық департаменті келесі жылдан бастап өңірдегі мемлекеттік органдарға қосымша бақылау жұмыстарын жүргізбек. Егер де мемлекеттік орган бөлімдерінің басшылары өздеріне белгіленген мемлекеттік талаптарды орындамаса, онда өзіміз қатаң шара қолдануға тура келеді. Барлық мекемелерге тиісті жұмыстарды жасау ескертілген, енді сол міндеттерді белгіленген уақытта орындауы тиіс. Облыстық департамент өкілдерінің пікірінше, астаналық әріптестері ескерту жасағанымен аймағымызда сыбайлас жемқорлықты азайту және мемлекеттік қызмет істерін жетілдіру мақсатында ауқымды жұмыстар атқарылуда. Департамент қызметкерлерінің айтуынша, тендерлер мен мемлекеттік сатылым шаралар жүргізілгенде көптеген кемшіліктер болады. Сондықтан олардың бәрі қадағалауда болуы тиіс. Взять на контроль тендера, чтобы до осени она не тянулась. Енді бірінші кезекте тендерларды өткізу жұмыстарын тексеру керек, себебі мемлекеттік мекемелерге қаржы бөлінгенмен күзге дейін созып жүріп алмас үшін оларды да қатан тексеру керек. Сондай-ақ мемлекеттік тапсырыстарды атқарғанда да сол шаралардың дұрыс ұйымдастырылуына бағалау қажет. Әсіресе Қаражал мен Сәтбаев қалаларын қадағалауда ұстау керек.
мемлекеттік құрылымдардың жұмыстарын ашық түрде жүргізу мақсатында көптегі мекемелерде бейне камера орнатылған. Сондай-ақ мемлекеттік мекемелер электронды үлгіде қызмет жасауға көшкен. Алдағы уақытта қоғамда коррупцияның алдын алу үшін ағарту жұмыстары жүргізіліп, көркем және деректі фильмдер көпшілікке көрсетілмек. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық блогер Нияз Сүндеталиев әлеуметтік желілерге жол қозғалысына қатысушылардан мүгедектердің құқығын құрметтеуді сұраған бейне жазбасын жариялады. Жолдау жергілікті полиция қызметкерлері жүргізетін «Тен мүмкіндіктер жолы» акциясы аясында таратылды. Нияз Сүндеталиев көпшілікке жолдаған бейне жазбасында өзі ғана емес, барлық әлемдегі мүмкіндігі шектеулі жандардың күнделікті өмірде кездесетін проблемаларын еш бояусыз баяндап берді. Қарағандылық белсенді мүмкіндігі шектеулі жандар үшін өмірлік қажеттіліктердің қолжетімділігі бос сөз еместігін айтады. Блогердің сөзінше көптеген ұйымдарда мүгедектерге арналған пандустар жоқ, ал тиісті ережелер дұрыс сақталмайды. Зачастую машины перекрывают пандусы. Көп жағдайда автокөліктер мүгедектерге арналған пандустардың алдын жауып тастайды. Құрметті жол қозғалысын пайдаланушылар, сіздерден барлық ережелерді дұрыс орындауды сұраймын. Қазіргі таңда мекемелердің көбінде пандустар жоқ деп айталамын. Әрине, бәріне бірдей салу мүмкін емес. Сол себепті, құрметті достар, мүмкіндігі шектеулі жандардың құқықтарын құрметтеулеріңізді сұраймын. Барлықтарыңызға зор денсаулық және бақыт тілеймін. Тен мүмкіндіктер жолы акциясы 3-ші желтоқсан халықаралық мүгедектер күнінен бастау алды. Аталмыш шараның мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қолайлы ортаны қалыптастыруға жұртшылықтың назарын аудару, жол қозғалысына қатысушылардың әдепті қарым-қатынас жасау қажеттілігі және оларды жолда тең мүмкіндікпен қамтамасыз ету. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен айналысу белсенділігі артып келеді. Бүгін жастар кешенінде мүгедектер арасында үстел теннисінен Қарағанды Open дәстүрлі турнирі бастау алды. Ақмола, Жамбыл, Қостанай, оңтүстік Қазақстан және Қарағанды облысынан жиналған спортшылар екі күн бойы өзара мықтыны анықтайтын болады. Айта кету керек, турнир жеңімпазы халықаралық жарыстарға жолдама иеленеді. Соңғы 3 жылдан бері Қарағанды облысында мүмкіндігі шектеулі жандар арасында ашық үстел теннисінен турнир өткізіліп келеді. Биылғы дода кең көлемде ұйымдастырылды. Қазақстанның 8 аймағынан келген қатысушылар үздік спортшы атағы үшін жарысқа түсуде. Аталмыш турнирді Жандос мүгедектер қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Қауымдастықтың төрағасы Дархан Тілемісов жаттықтырушы ғана емес, тәжірибелі ойыншы. Ол 7 жылдың ішінде Қазақстанның 2 спорт шеберін тәрбиелеген. Бүгінгі күні әлемдік аренада еліміздің намысын қорғайтын теннисшіні дайындап жатырмын, дейді жаттықтырушы. Ол жарысымызды 3-7 өткізіп жатырмыз. Жылдан жылға қатарымыз көбейіп, биыл 30 адам қатысып жатыр, коляскада отырып ойнайтын адамдар. Сондықтан да бұл жарысқа енді Қазақстанның чемпиондары, халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, ең мықты ойыншылар Қазақстан, Россиядан келіп қатысып жатыр. Байрақты бәсекеде Қостанай облысының намысын 8 спортшы қорғайды. Олардың арасында ұлттық паралимпиада комитетінің Қостанай облыстық филиалының директоры Дүзенғали Оспанов та бар. Бұл спорт түрі елімізде жылдам дамып келе жатыр және жастардың спортқа деген қабілеттерін дәлелдеуде, дейді ол. Айта кететін болсақ, бұл жылдам қорытындысы деп айтуға да болады. Бұл өйткені біз мына осы жылдың аяғында осы кездесіп отырмыз. Сондықтан осы мынау ұйымдастырып отқан ұйымдастырушыларға өзіміздің атымыздан алғысымды айтамын. Сол сияқты мына қатысып отқан спортсмендерге табыс, спорттық сол. Оны өйткені мына жастарға болашақта солардың мына басқа да бір жарыстарға қатысуына мүмкіншілік. Сондықтан осы мүмкіншілікте бола берсін, жарыстар өте берсін. Турнирге қатысушылар арасында ресейлік қонақтар да болды. Көршілес елдің 2 дүркін чемпионы Марк Абдулин көптеген мемлекеттердің сайыстарына қатысып, бірнеше рет жеңімпаз атанған. Марс бұл жетістіктерінің әлі де жалғасатынына сенімді. Ресейлік чемпион қарағандылық журналистерге алға қойған мақсатын айтып берді. Главная цель у меня стать
паралимпийским чемпионом. Менім басты мақсатым паралимпиада чемпион атану. Сол үшін бар күшімді салудамын. Мен міндетті түрде турнирге қатысар алдында бір-екі күн бұрын демаламын. Қазақстанға алғаш рет келуім. Мені бәрі жақсы қарсы алды. Шынымды айтсам, қазақтардың қонақжай халық екеніне көзім жетті. Бұрын сонда Италия, Словения, Словакия, Венгрия және Қытай елдерінде болып, бірнеше жүлделі орынға ие болдым. Турнирдің қазылары 7-ші желтоқсан күні. 30-дан астам қатысушылардың арасынан ең үздік спортшыны анықтайтын болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай аймақтық турнирлер қазақстандық спортшылардың халықаралық жарыстарға қатысуларына бірден бір мүмкіндік. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші қаранды телернісі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.